Дәл осы ауыл шаруашылығын дамыту тақырыбында әріптесім Дариға Ташенова Уругвайдың ауыл шаруашылығы және балық аулау министрі Табары Агуэродан эксклюзивті сұхбат алды. Бірге тамашалайық. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде сұхбат бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызға Уругвай Республикасының ауыл шаруашылығы және балық аулау экс-министрі Табары Агуэро мырза келіп отыр. Агуэро мырза, кешірек, Астанаға қош келдіңіз. Бүгін сіз Дүниежүзілік банк ұйымдастырған кездесуге қатыстыңыз. Жиында ауыл шаруашылығын дамыту тақырыбы қызу талқыланды. Осы орайда сізге бірнеше сұрағым бар. Ең алдымен Уругвайдағы мал шаруашылығын бақылау жүйесі жайында айтып берсеңіз. Сұрағыңызға рахмет. Бұл жүйенің арқасында кезгелген малдың туылған күнін, қай жерде жайылған анықтауға болады. Бұл санитарлық тұрғыдан өте маңызды. Яғни малды сертификаттауға мүмкіндік береді. Біздің елде 3 миллион тұрғын бар, біз 12 миллион сиырды өсіріп отырмыз. Еттің 75% экспортқа жіберіледі. Біз 128 елмен келісім шарт жасасқанбыз. Халықаралық нарықта азық-түлік қауіпсіздігі саласында талаптар өте күшті. Жыл сайын бұл талаптар одан сайын күшейтіліп жатыр. Уругвайда енгізілген бақылау жүйесінің арқасында біз кез келген мемлекетке ет сапасының жоғары екендігін дәлелдеп бере аламыз. Бүкіл әлемдік ет экспорты нарығының 5% Уругвай Республикасына тиесілі. Сіздің ойыңызша Қазақстанның бұл саладағы әлеуеті қандай? Біздің мемлекет ет экспорты секторында көш бастай алады ма? Қазір бүкіл әлемде 600 миллион тонна сиыр ет өндіріледі. Оның 5% Уругвайға тиесілі. Қазақстанның әлеуеті де зор деп есептеуге толық негіз бар. Біріншіден, сіздерде жайылым алқаптар өте көп. Қазақстан халқы бұрыннан мал шаруашылығымен айналысып келеді. Екіншіден, Қазақстан Ресей Федерациясы, Қытай, Иран сынды мемлекеттермен көрші. Бұл елдердің нарығы үлкен, бірақ мұнда қыс мезгілінде ауа райы тым суық. Бұл әрине шаруашылықты дамытуға кедергі жасайды. Сонымен қатар, малға қажетті жем-шөп сапасы мәселесін шешу керек. Саланы реттеу үшін қажетті мемлекеттік қызмет көрсетулері бар. Соларды іске қосқан жөн. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жүйесін қолдансаңыз да болады. Қазақстан халқының 20% ауылды аймақтарда тұрып жатыр. Менің ойымша, мал шаруашылығын қарқынды дамытсаңыз, елді мекен дердегі өмір сүру сапасын біршама арттыруға болар еді. Сіздің ойыңызша қазіргі таңда мал шаруашылығының қай түрін дамытқан жөн? Ірі әлде шағын шаруашылықтар тиімді ме? Шаруашылықтың қай түрімен айналыссаңыз да қиыншылықтар болады. 2-3 сиыры бар шаруашылықтар әрине тез жабылып қалады, өйткені ауылды жерлердегі жастар көбіне қалаға көшіп кеткісі келеді. Сол себепті үлкен шаруашылықтар ашып, оларға жұмыс орындарын ашу керек. Жалақысында дұрыс төлеген абзал. Қазақстанда жем шөп жеткілікті, енді елге инвестиция тарту қажет. Сонда шағын шаруашылықтарды ірі кәсіпорындарға айналдыру мүмкіндігі болады. Оларға қаржылай қолдау білдірген. Thank you very much. And the last question. Сізге тағы бір сұрағым бар. Уругвайда логистика мәселесі қалай шешіліп жатыр? Біздің мемлекеттің аумағы кішкентай. Біз Қазақстаннан 15 есе кішіміз, бірақ бізде құрықтар бар. Ал Қазақстанның географиялық жағдайы мүлдем өзгеше. Сіздің мемлекет судан алыс болғанмен Қазақстан Қытаймен көршілес. Ал Қытай қазіргі уақытта ет өнімдерін импорттап жатқан ең ірі ел. Сол себепті Қазақстан Қытай нарығында біздің ет өнімдерімен де бәсекеге түсе алады деген ойдамын. Агуэро мырза, бізге келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысым шексіз. Өкінішке орай бағдарламамыздың уақыты шектеулі. Болашақта Уругвайдың ауыл шаруашылығы саласындағы тәжірибесін біздің елде де енгізуге болатынына сенімдімін. Сізге көп рахмет. Болашақта біз Қазақстанда ауыл шаруашылығын, әсіресе мал шаруашылығын дамытуға барынша атсалысамыз. Сонымен қатар Канада және Австралия мемлекеттерінің тың тәжірибесінде қолдануды көздеп отырмыз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда Уругвайдың ауыл шаруашылығы және балық аулау экс-министрі Табары Агуэро мырза болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.